Жоғары және кәсіби техникалық білім беру ошақтарында білікті маман даярлауға тек ұстаздар емес, жұмыс берушілерді атсалысу керек. Ол үшін өндіріс орындарында тәжірибе жинақтайтын курстар ашу қажет. Жұмыс сапарымен Павлодарға барған білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов осындай ойын білдірді. Алдымен Торай Ғырып атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің материалдық техникалық жабдықталуымен танысып, өңірдегі білім жағдайына қанықты. Өткен жылы түскен керекулік түлектердің 30%-дан астамы қазір мемлекеттік грант бойынша білім алып жатыр. Жұмағұловтың айтуынша, алдағы уақыт Қазақстанда 520 мектеп салу жоспарланып отыр. Біздің кәсіптік техникалық оқу орындағы балаларымыз бірінші күннен бастап болашақ мамандығымен оқып қана қоймай, олар практикамен жаңағы келешек жұмыс істейтін жерінде бірінші күннен бастап жұмыс істеу керек. Жоғары оқу орындарына болса, ол туралы біз қазір квалификациялық және комиссиялар құрып жатырмыз. Олар баға беріп, квалификация мен жаңа сертификат беру керек. Тек бірігіп мына жұмыс берушілер, біздің министрлік бірігіп қана жақсы маманды дайындауға болады.